жұмысы басталсын. Шымкентте тазарту құрылғысының қосымша жаңа нысанының құрылысы басталды. Арнайы техникалар алғашқы жұмысқа кірісіп те кетті. Қала әкімі жаңа құрылысты бастап берді. Енді 1,5 жыл көлемінде қосымша нысан құрылысы жүреді. Бүгінде тәулігіне 150 мың текше метр су тазартылса, енді кәріз жүйесіне қосымша 50 мың текше метр қосылмақ. Осы жаңа құрылыстың арқасында кәдімгі канализацияның қалдықтарынан электр энергиясын өндіріп отырмыз. Әзір 150 мың текше метр тәулігіне су тазартып отырмыз. Ona 50 мыңды қосқанда 200 мың текше метрге деңгейін жеткіземіз Ал енді сағатына 4 мың куб газ өндіріп атсақ, ол деңгейін 6 мыңға жеткіземіз деген ойымыз бар. Енді қалдық суды жинап қана қоймай, одан электр энергиясын өндіру қарқын артады. Жалпы станция базасында бірнеше жылдан бері қажеттіліктер үшін электр энергиясы өндіріліп келеді. Айта кетейік, мегаполистегі су тазалау қондырғысы Қазақстанда және Орта Азияда электр энергиясын өндіру үшін кәріз қалдықтарынан биогаз алатын жалғыз нысан. Кәріз жүйесінің ахуалы 60%-ға жетеді. Бұл енді 60% дегеніміз, ол қалада кәріз жоқ деп айтуға болмайды. Өйткені мына 10 жылдағы бүгінгінде елді мекендер қосылғандар да көп жүріп, қаланың орталығында, көп қабаттарында бәрінде кәріз жеткілікті. Дегенмен алдымыздағы жоспарымызда бізде егер де мына өстіп қаланың өсуі ары қарай жалғасып жатқанда, мына біздің 150 мың куб сағатына қаламызда тұрған ол жеткіліксіз. Сол себептен біз мына водный ресурс компаниясымен бірлесіп, қазіргі алдағы алдын ала жұмыстың бастауына сәйкес мемлекеттің бағдарламасына енгіздік. Нысан құрылысы аяқталғаннан кейін су тазарту жағдайы 200 мың текше метрге жетіп, қала 75% кәріз жүйесімен қамтылады. Жауаптылардың сөзінше, алдағы уақытта 350 мың текше метр қуаттылығы бар тазалау қондырғысын салу жоспарланған. Егер жоба іске асса, халық 100% кәріз жүйесімен қамтылады. Гүлден Әдөрен, Мирас Ашенов, Абзал Тұрабек, Футрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.